Ассаляму алейкум, алаш шорты. Күнтізбе 8-ші сәуірді көрсетіп тұр бүгін қасиетті жұма. Қайратан құрметті көрермен, қасиетті жұма күні жақсылыққа толы болғай. Күнді көңілді өткізу үшін таңды жаттығудан немесе жүгіруден бастаған жөн. Себебі жаттығу барысында ағзадан бақыт гормоны бөлінеді. Олай болса, құрметті көрермен, ұйқымызды ашып, бойымызды жазып, жаттығу жасайық. Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Таңғы жаттығуын сағынған болсаңыздар, менің есімім Жасұлан, көмекшім Ринат. Ал енді біз бастаймыз. Бірінші 4 бұрыш қимылын жасаймыз. Отырамыз, секіреміз, оңға секіреміз, артқа секіреміз, солға, алға, оңға, артқа, солға, алға, оңға, солға, артқа. Байқадыңыз ба? 4 бұрышты сипаттап. Осылай 14 бұрыш жасауға тырысамыз. Тынысты алып, арқаны түзу ұстап. Дәл 10 рет жасауға тырысамыз. Енді тік тұрып, тынысымызды алып, келесі жаттығуға көшеміз. Келесі жаттығымыз жартылай бөрпе, американдық жаттығуға бастаймыз. Арқаны түзу ұстап, аяқты тік қойып, санға 10-12 рет жасаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, шашасаңыз, тұрсаңыз, 7, 8, 9, 10. Тік тұрып, келесі жаттығымыз отырып секіру, күрделі қимыл болып табылады. Сол үшін асықпаңыздар, арқаны тіз ұстап, дізеңізді вертикальдан алыппай. Осылай секіреміз, отырамыз, секіреміз, отырамыз, секіреміз. Отырған кезде өте жай, статикалық қызмет, статикалық қимылда тұрып, секіруге тұрсамыз. Отырамыз, секіреміз. Бүгінге жаттығылар жеткілікті, келесі қимылымыз созылы болып табылады. Арқамызды созып, бірінші оң аяққа, ортаға, сол аяққа. Оң аяққа, сол, арқамызды созып, әрқашанда ұмытпаңыз, арқаңызды тік ұстаңыз. Бүгінгі жаттығулар аяқталды, аман сау болыңыздар. Гүлбаршын, осы таңертең тұра салысымен «За-се-со» деп ән салатын адамдар бар ма екен? Мәселен, сіз барсыз. Неге? Өйткені мен мұнан сезіп тұрым. Қазір Манас бауырымыз әдемі бір таңғас дайындайтын сияқты. Солай ма, бауырым? Қайырлы таң. Қайырлы таң, Манас. Әрине, бүгін бізде жұмыртқадан омлет дайындаймыз. Өзгеше омлет па? Әрине, бүгін шпинат жапырақтарын қосты оған. Айттым ғой, мына бала осал емес деп кетті. Арман ағаның ең сүйікті тағамының тағы біреуі. Солай ғой, Арман аға. Енді омлет жалпы барлығымыз жақсы көреміз ғой. Жұмыртқа деген жақсы ғой. Кеттік. Құрамында қандай-қандай ингредиенттер бар? Енді ең бастысы омлетімізде жұмыртқа. Одан кейін мінекей көкөністер балығын таңдап алдық. Шпинат жапырақтарын таңдап алдық. Және ірімшік. Бүгін кішкене жүгері қоссақ па деп отырмын. Өте жеңіл. Өте өзгеше омлет болатын сияқты. Науыз ай жалғасуда, сондықтан неге жүгер қоспасқа? Дұрыс айтасыз. Бидайды қосшы. Қандай көмек керек, Манас? Мінекей көкөністерімізді қазір турау керек. Ең алдымен пиязымызды турау керек. Одан кейін жаңағы шпинат жапырақтарын неғұрлым ұсақтап тұра жүрсе жөн болар еді. Қиярды, қызанақты майдалап тұрайын ба? Қиярмен қызанақты ең артынан дайындаймыз. Ең соңынан дайындаймыз. Одан кейін ірімшігімізді. Қазір мен қайсы, онда пияз бен? Пиязды тұрайын. Ой, пияз тұрасам көзім ашу шет негізі. Мінекей. Негізі көз ашым ашысын не істеуге болады екен? Пияз суға салып қой керек алды. Дұрыс айтады. Реді бар, соны айтасы бар. Яғни жаңағы шпинат жапырақтары шет елдерде оның екінші аты бар екен. Асқазан көмекшісі деген лақабатқа ие екен. Жақсы аты екен ол? Ол несімен көмектеседі екен? Шынында да көмектесетін болып тұр ғой. Яғни ас қорытуға көмектеседі. Ас қорытуға, ішек құрылысы жолдарына өте жақсы керемет көмек. Өте пайдалы ақпарат. Жалпы көрермендер несіне сала кетсек та тағы да? Бүгін бізде шпина жапырақтары қосылған омлет. Оған ең алдымен үш дана жұмыртқа таңдап алдық.
шпинат жапырақтары. Шпинат жапырақтары және жүгері қосылған. Иә, жүгері қосамыз. Және де ең көкөністің ең басты екі түрі қызанақ пен қияр. Шпинатты қаншалықты турайын? Кеңінен таралған түрі. Барлығын турай беріңіз. Барлығын бірге. Мінекей, маған қызды. Құрметті көрермендер. Опа. Өздеріңіз байқағандай, қиязды және шпинатты өте ұсақтап тураймыз. Табаға салып қыздырамыз. Бұны іс істей беруді қажет жоқ. Бұны кәсіби аспаздар жаңа әдемі көріну үшін жасайды сондықтан. Қасықпен бүйтіп дәлеп бұлғап тұра берді деп ойлаймын. Кәдімгі өзіміздің қазақша. Қасықпен қора береміз. Әлде міндетті түрде солай жасау керек. Дәміне әсер етеді ме жаңа сіз істеді ма? Әрине бір қалыпты араласады. Оның үстіне жаңағы мына жатқан қызанақтардың бәрі аударылып келесі бетпен бірдей түседі. Қабілеттеріңізге қарай жайлап көріңіздер енді. Қасықпен аралассаңыз кейбірі аударылмай қалады. Егер ұнатсаңыздар бірнеше жаңағы түрлі шөптер бұрыштар қосылған дәмдеуіш қоссаңыздар да болады. Мінекей сала беріңіз. Шпинатты салайын ба қазір? Иә. Кішкене ғана жеңіл жерде. Жерденген шпинат қосылды. Байқадыңыздар ма? Қуырып аламыз. Оны да жеңдегідей бір жаңағы. Бір екі рет бесе бүнде. Тұз саламыз ғой. Иә, мен омлет массаға тұз салдым. Иә. Тұз дәмдеуіштер бұрышын қосып. Ал қуырған кезде керек жоқ. Иә, қуырған кезде қажет емес. Дайындап қойдым. Енді қияр мен қызанақ тура берейік пе? Иә. Қиярымызды шеңберлеп, ең артынан әшекелеп жанына кішкене балғын көкөністермен бірге қабылдаған жөн деп есептедім өзім. Біздің омлетіміз дайын болып қалды. Құрметті көрермендер, иісін сіздерге жетіп жатқан жоқ шығар, тамаша енді. Әлгі шпинаттың иісі ме екенін білмеймін, бір ерекше бір қош иіс бар енді. Арман аға, сөзбен айтып жеткізудің өзі қиын, айта бер. Сіздің мына тамсанғаныңызға қарап, иіс негізі экранның ар жағына өтіп кеткен сияқты. Енді кейбір аса қабілетті көрермендерім сезіп отқан болар екен, білесің. Өте тез дайын болады. Иә. Ең бастысы жаңағы омлет массамызды дайындаласақ болды. Әрі пайдалы. Жалпы жаңағы шпинат жапырақтарын негізі мөлшерінде қабылдаған жөн. Өйткені мөлшерден артықтау болып кетсе зиянды болуы мүмкін. Артықтау болып кетсе зиянды тиюі мүмкін. Оны айта кететін болсақ жаңағы, егер бүйрегі мазалайтын көрермендеріміз болса, оны мөлшерден артық қабылдамаған жөн. Өйткені жаңағы бүйректегі тас, ұнтақ, ұсақ жаңағы құмдарды қозғауы мүмкін. Негізі аспаздар шамалы кішкене бір шетінен дәрігер де болуға тиіс қой. Медицинаға жақынырақ, жаңағы жасап жатқан асымыздың неге пайдалы, неге зиян екенін біз білеміз. Пайдалы керісінше қайсына зиян тигізіп жіберуі мүмкін деген ақпарат болу керек қой. Дұрыс. Дұрыс айтасыз. Сонымен. Бірақ шпинат жапырақтарын көбірек күнделікті жаңағы рационымызға қосып жүрген өте жөн. Фитнеспен айналысатын көрермендеріміз бар. Иә. Диета ұстайтын көрермендеріміз бар. Гүлбаршын сияқты. Дұрыс айтасыз. Сол сияқты күнделікті рационға мөлшерінде кішкенеден қабылдаған өте жөн. Бәрекелді. Жасыл түсіміз бар, қызыл түсіміз бар. Енді сары түсіміз жеттік сияқты. Бағдаршам. Дәмдеуіштейін әркімнің өзінің қалауына қарай шығар. Дәмдеуіштің ұнатпайтындар да бар негізі. Сонымен, құрметті көрермендер, Манас бауырымыздың ұсынған иісі қандай тамаша десеңізші, шпинат жапырақтарыменен жүгері қосылған омлет дайын болды. Астарыңыз дәмді, өмірлеріңіз сәнді болсын. Ас болсын. Газдалған сусындар. Еңбектеген баладан бастап, ересектердің өзі іздеп жүріп ішетін бұл сусындарды денсаулыққа кері әсерін тигізеді деседі. Дегенмен күн сайын газдалған сусын ішетіндер бұл пікірге қарсы. Сонымен атышулы сусындар қаншалықты зиян, пайдасы бар ма? Бірге білейік. Газды сусын тұтынатындар мен темекі тартатын адамдардың өмірінің ұзақтығы бірдей деген болжам бар. Өйткені газды су тек қана ағза жасушаларын қартайтып қоймай, сонымен қатар жүрек ауруларына, қатерлі ісікке, диабетке шалдықтыратын көрінеді. Газды судың жағымсыз жақтарын білсек те, күнделікті қолданыстан әлі де шығарған жоқпыз. Мен өзім бала кезімнен бері газдалған сусындарды көп ішемін. Енді оның бір зияны бар деп айтып жатады көп адамдар. Бірақ мен өзіме ол зиян болып көрген жоқ әлі. Мысалы мен өзіме тамақ ішіп алып көп жеп қойған кездерде мен газдалған сусындарды ішсем ол тез қорытады. Ғаламторлардан көрсетіп жатады,
там газдалған сулар зиян, бірақ оның пайдалы жағы да бар. Мысалға, машинаның дөңгелектерін қарайтып атады, или там басқа да тағы көмектесіп атады. Сол кезде ойланасың, бірақ мүмкін шынымен біздің денсаулыққа зиян бе екен деп. Бірақ мен өзім одан ондай зиян көрген жоқпын әлі. Адам ағзасының 60% су құрайтындықтан күн сайын түрлі сусындарды ішіп тұруымыз шарт. Оның ішіне кәдімгі қара су мен шай, оған қоса газдалған сусындар кіреді. Бүгінгі таңда әсіресе соңғысының мөлшері басым. 1 литр суға 16 қасық қант салынады екен. Яғни бұл бір күндік мөлшерге өте көп. Яғни жаңағы судан көрі қанттың мөлшері көп болғандықтан қант диабетіне шалдығады. Асқазан және де бауыр, ішек жолдары бұл жердегі бір элементін қана қарастырсақ, яғни қоспалардың жиынтығының пайда болуыменен қоса ауруларды, яғни иммунитеттің төмен болған жағдайда аурулар өте жиі пайда болады. Күнделікті тұтынатын газдалған сусындардан бірден бас тарту қиын. Дегенмен, өз денсаулығына бейжай қарамайтын азамат бірте-бірте қолданыстан шығаруға ұмтылады. Газдалған сусындар орнына сүттен жасалған коктейль, жеміс-жидек пен көкөніс шырынын, газдалмаған минералды су пайдаланған абзал. Жеміс-жидек пен көкөністер шырын құрамында әртүрлі дәрумендер мен микроэлементтер кездеседі. Бұл шырындар балаларға да, жүкті әйелдерге де, созылмалы аурумен ауыратын жандарға да өте пайдалы. Ең бастысы, тәтті суға сығып, өмірімізді өкінішке айналдырып алмайық. Абай Түзелбай, Илхам Аюпов, Михаил Волобоев, Жаңа күн. Қазіргі таңда семіздікте дертке айналды. Содан болар адамдар артық салмақ тастауға асығады. Оның разгіл баршы, наз уақытта артық салмақтан қалай арылуға болады. Бұл сауалды студия мейманы жаттықтырушы Ербол Төлепберген бізге мінекей айтып беретін болады. Қайырлы таң, Ербол. Қайырлы таң. Ербол, қазір мына әлеуметтік желілерде ғаламторда көп қой, мысалы 5 күнде немесе 6 күнде, 10 күнде салмақ тастауға болады деген жарнамалар толып жатыр. Жарнамалар ондай көп. Қазір әлеуметтік желіде болмаса да, қазір реклама, мысалы телевизор, кино көріп отырсаң, арасында реклама болып кетеді. Ондай жарнамалар көп. Осында 30 күннің ішінде арықтап кетесің, андай мен. Оның бәрі әрине рекламалық, не пиар болып есептеледі. Ондай әрине ол өтірік нәрсе. Ол спорт салаға барып тер төкпей, тер маңдайынан тер ақпайынша ондай жетістікке жету мүмкін емес. Сонда 5 күнде де 10 күнде де арықтау деген ол мүмкін емес. Енді ол 5 күнде 10 күнде арықтайтын болса, ол көп адам бәрі онда спорт салаға бармай ақ үйде жатып арықтай берсін. Ал енді аз уақытта салмақ тастау үшін қандай нақты қандай жаттығулар жасау керек? Әрине, арықтау үшін ең біріншіден жаңағы қазір спорттың түрі көп болады. Оның ең біріншісі қазір жақсы қарқынды түрде дамып жатқан ол кроссфит деп есептеледі. Ол жерде кәдімгідей біраз күш төгесің, тер төгесің. Ол жерде әр жаттығуға 15-20 минуттан беріледі. Ол күніне мысалға 1-2 сағат, или болмаса 3 сағаттың ішінде сондай спортпен жаңағы жаттығулардың арқасында сондай 1-2 айдың ішінде сондай нәтижеге жетуге болады. Ондай кем болмау керек, 2-3 сағат. 2-3 сағаттан кем болмау керек. Ол әрине жаңағы әйел адамдарға жаңағы 2-3 сағаттан болады. Ал жаңағы ер адамдарға 1,5 не болмаса 1 сағат. Бәсе сөйтсейші кішкене. Жаңағы ол кейбіреу болады, көбісі айтады мысалға салмақ, ер адамдар көбісі салмақ жинағысы келеді. Ол жағында да, ол керісінше кейбіреу салмақ жинағысы келеді. Бұлшықеттік салмақ па? Иә, бұлшықеттік салмақты дейді. Жаңағы біреу ол екіге бөлінеді, біреу жаңағы мышцаны масса дейді, біреу екіншісі рельеф деп екіге бөлінеді. Ол жағдайларда басқа жаңағы оның жаңағы сағат ұлғаюы. Сағат ұлғаюы мүмкін. Иә. Ал Ербол, спорт залға бармай ақ арықтауға арналған жаттығулар бар ма? Үйде жасауға болады ма? Қарапайым қазір. Әрине, ондай жаттығулар. Төсектен тұрмай ақ жасау керек деп отырды. Ондай жаттығулар әрине бар, бірақ ол енді нәтижесі аздау болады. Мен үйде көп жаттығып жаңағы престі, жаңағы қыздар аяқ бұлшықеттерін, жаңағы приседание арқылы аяқ бұлшықеттерін істеуге болады. Бірақ оның нәтижесі әрине аздау болады. Оның қазір мысалы уже күн жылып келе жатыр, далаға шығып жүгіріп, мысалы жаңағы есік алдындағы жаңағы брусья турник дегендер бар, соларға асылып өз нәтижесін көрсетуге де болады. Болмаса есіктің алдын сыпырып кішкене қимылдаса болды. Ал арықтау үшін мысалы арықтаудың түрлері көп.
енді нақты арықтау үшін соның қай түріне жүгіну керек? Енді ол әркімнің өзінің көңіл күйіне байланысты. Табиғатына әркім өзінің талғамына байланысты. Қазір енді адамның бәрі талғамшылық болып тұр қазіргі күнде. Мысалға енді соған былай қарап отырсаң, мысалға мен жаңағы тренажеркада жүргенде көп қыздар келеді. Қазір енді жаз шығып келе жатыр, маған осы бір айдың ішінде или болмаса бір екі аптаның ішінде жаңағы арықтауға бола ма, қандай нелерін жаңағы не сабақ бере аласыз дейді. Енді мен оларға айтамын, ол бір ай екі аптаның ішінде ол мүмкін емес. Ол минимум өлді деген. Ренжиді жағдай ғой. Ренжиді әрине, ол жарты жыл бір жылдың ішінде. Әжем баяғыда еді, ана бір доктор дым білмейді екен деп яғни жарты жылдың ішінде ғана нәтиже жеткізуге болады. Жарты жылдың енді әр адамның өзінің жаңағы еңбек еткеніне байланысты болып есептеледі бұл жерде. Бәрекелді, мінекей сіздің тыңғылықты жауабыңыз үшін көптен көп рахмет. Ал біздің бағдарламамызды әрмен қарай бейне материал жалғастыратын болады. Қырғызстан Республикасы Бішкек қаласынан келген дауылпаздар 9-ші рет ұйымдастырылып отырған Жапон мәдениеті күніне арнайы шақырылған. Дауылпаздың үні есті құлақты шабыттандырмай қоймайды. Өте әсерлі мәдени шараның сәнін кіргізді. Жапон мәдениеті күндерін Алматы қаласындағы мемлекеттік орталық музейінде жыл сайын өткіземіз. Бүгін келушілер мен арнайы қонақтардың назарына Жапон мәдениетінен сыр шертетін салт-дәстүрлерімізді ұсынып отырмыз. Шай ішу, жекпе-жек және ұлттық ойындар дәстүрін тамашалауға болады. Еліміздегі Жапон халқының мәдени орталығы аясында ұйымдастырылған шараға қызығушылық танытушылардың саны өткен жылмен салыстырғанда биыл өте көп болды. Келушілердің қарасы үзілген жоқ. Ресми ашылу салтанаты барысында өткізілген концерттік бағдарлама аншлагпен өтті. Тіпті екінші, үшінші қабатқа көтерілетін баспалдаққа дейін бос орын болмады. Музей күмбезінің астында Жапон халқының ұлттық әні жырланып, дәстүрлі күйі күмбірлеп, жекпе-жек өнері жұртты тәнт етті. Алдағы уақытта Жапон халқының мәдени күндерін Астанада ұйымдастыруды жоспарлап отырмыз. Шақырылатын қонақтардың санын ғана емес, сапасын да жақсартатын боламыз. Мысалы, өткен жылы біз Жапонияның атақты скрипкашысын және опера әншісін шақырдық. Биыл, мысалы, Қырғыз Республикасынан арнайы дауылпаздар келді. Жапон халқының мәдениетінде каллиграфия саласы бейнелі өнерінен де өте жоғары бағаланады. Қонақтар жапон тілінде өз есімдерін өрнектеп, мәдени шарадан естелік қалдырып жатты. Сонымен қатар жапон халқының ұлттық тағамы сушиден дәм татып, ұлттық ойындары ойнатылды. Халық жапонша шай ішіп, ұлттық киімдері кимононы киіп көрді. Бір күнге созылған мәдени шарадан келушілер рухани күш алып, мәз-мәйрам болып тарқасты. Жантас Тұран арнайы жаңа күн үшін. Жаңа технологиялар дәуірінде адамды таңғалдырар дүние аз. Қазіргі таңда адамға барлық жағдай жасалған. Иә, қазір тіпті азық түлікті сақтайтын арнайы қаптамалардың сан түрі жасалып пайдалануға беріледі. Дүкен сөрелерінде қаптап тұрған азық түлік қаптамалары қалай жасалады және олардың зияны жоқ па? Бұл сауалға тілшіміз Жантас Тұран жауап іздеп көрді. Қызықты бейне материалды бірге көрейік. Біз бүгін қаптама пленканың өндіріс процесімен танысамыз. Бұл Башымбаев Нұрбол Бектегенұлы, кәсіпорында аға оператор қызметін атқарады. Міндеті өндірістің технологиялық барысын қадағалап, автоматтандырылған қондырғыны басқарып, өнімнің сапасын назарда ұстау. Объявление арқылы орналасқан, жұмысым ұнайды өзіме. Уақытында төленеді, айлығы да. Не нәрсе ешқандай
қысылмаймыз ештеңеге. Зауытта қызмет атқарғанына биыл 4 жыл болады. Кәсіпорындағы орнатылған құрал-жабдықтардың өндірістік процесі үзіліссіз болғандықтан жұмысшылар ауысыммен жұмыс істейді. Бүгін цехқа 3 оператор жұмылдырылған. Олардың әрқайсысының өз міндеттері бар. Бірі алмастырушы, екіншісі қораптаушы, үшіншісі тексеруші. Алдымен шикізат неге ыстық пештерге өтеді, одан балқып бізде суық чиллер дейді, содан балқытылып ағылады, сол чиллермен суытылады, қатырылып, содан вал арқылы өтіп оралады. Қораптау пленкасының дайындалу процесі шынымен де өте қызықты. Сондай-ақ ішкі нарықта сұранысы жоғары тауардың түрі. Кезгелген тауардың қорапталған түр сипаты тұтынушыға эстетикалық жағымды әсер беретіні сөзсіз. Әзірге біз еліміздің ішкі нарығын ғана қамтамасыз етудеміз. Алдағы уақытта көршілес мемлекеттердің нарығын жаулаймыз деген ойдамын. Сонымен қатар халықаралық талаптар бойынша пленканың түсін де өзгерткіміз келеді. Күлгін немесе жасыл түсте өндірілетін болады. Өндірістегі негізгі шикізат теңіз жағалауындағы маржан тастарға ұқсайды. Бірақ тас емес, кәдімгі пластиктің ұнтақталған түрі. Мына қондырғының қасиеті соншалық, бір өзі үш түрлі міндетті бірден атқарады. Балқытады, кептіреді, қатырады, артынан мынандай полиэтиленге айналады. Мысалы, мынандай бір орамада 4,5 мың метр өнім бар, ал күніне осындай ораманың 130 данасы оралады. Өндіріс қуаттылығы күніне 3,5 мың тонна. Қазірдің өзінде Қазақстанның ішкі нарығы қарқынды даму үстінде. Бір ғана Алматы қаласының өзінде күн сайын жаңа технологиялық парктер бой көтеруде. Сондықтан алдағы уақытта тапсырыс берушілердің саны ұлғаяды деген үміттеміз. Ең бастысы сапаға мән беріп клиенттеріміздің санын көбейту. Кәсіпорында әзірге тек қана 2 құрылғы іске қосылған. Өндіріс тапсырысқа тәуелді. Бүгінде еліміздің ірі сауда орындары мен азық-түлік кәсіпорындарынан жиі тапсырыс түсуде. Қазіргі таңда елімізде қаптама пленкаларын өндіретін 3 ірі зауыт бар. Солардың бірі осы кәсіпорын. Алайда Қытай мен Ресей өндірушілері нарықтағы ең күшті бәсекелестері екенін жасырмады. Өндіріс жетекшісі Павел Пантюшин. Жантас Тұран, Ильхам Аюпов, «Жаңа күн». Зергерлік бұйым нәзік жандылардың сұлулығына асырып, көркіне көрік қосады. Я оныңыз рас, Арман аға. Ал сол зергерлік бұйымдар қалай жасалады? Бұл жөнде студия мейманы зергер Ержан Нығымет бірге мінекей әңгіме өрбітетін болады. Сонымен қош келдің. Ассалаумағалейкум. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Ержан мырза, қазіргі таңда осы дәл қазір мына бұйымдарда келіп отырсыз ғой, зергерлік бұйымдардың қай түрі сәнде? Қазір қазақы мынау заманауи үлгіде қазақы баяғы өзіміздің оюларды біріктіре үйлестіре отырған түрлер қазір модада дейміз ғой, сәнге еніп жатыр. Ал енді мынау мен байқағаным бұл ер азаматтарға арналған. Иә, ер азаматтарға арналған белбеу. Солай емес пе? Жалпы қазір ер адамдар тарапынан қаншалықты қызығушылық өсуде осы мынау зергер бұйымдарына деген, қолөнер бұйымдарына деген? Жалпы қазір тапсырыс өте жақсы. Негізі ер азаматтарға біздің елімізде енді Аллаға шүкір бұйымдар жасайтын шеберлер көп қой, бірақ дегенмен де әйел адамдарға қарағанда қазір ер адамдарға арналған бұйымдар азда болып жатыр да. Сондықтан қазір заңдылық қой. Иә. Қазір иә, ер адамдар сахина, жаңағындай запынка дейді, қазақша оюлармен жасалған. Көйлекке тағатын, көйлектің жеңіне тағатын, галстуктарды ұстап тұратын заттарды, белбеулер, осындай мынандай жүзіктер жақсы тапсырысқа еніп жатыр қазір. Оның барлығы күмістен жасалған ба? Иә, күмістен жасалған. Мельхиордан да жасалынатын кезде де болады. Мына ер азаматтар тапсырыс берген кезде тасына қарай ма? Енді ер азаматтарға өзі мынандай тас керек, анандай тас керек деген сияқты. Ай, қарамайды ау соған. Стандартный тастар бар, қара тас, жасыл тас дегенде, мұсылмандардың тастары көк тас дегенде. Ең бастысы андай қып қызыл бір көз көріп тұратын бірдеңе болмаса болды ғой. Иә, сондай. Ал енді бағасы қанша мына осы әшекей бұйымдарының? Бағасы орташа есеппен алғанда қазір 20-30 мыңның төңірегінде.
бәрекел тамаша мынандай әдемі жаңағы белбеуге тағатын күмістен жасалған бұйым болатын болса мен қайтара алуға дайынмын тамаша бұл белдікті санамағанда иә бағасы сондай болатыны иә белдікті санамағанда бұл енді бұл жердегі белдіктердің бағасы әртүрлі енді салмағына байланысты ғой қиындығы мен салмақтарына байланысты Николайский баяғыда әжеміз шашпауына тағатын жаңағы иә шолпысына тағатын Николайский күмістен бүгінгі күмістің ерекшелігі жаңағы қандай айырмасы бар енді шынымды айтсам айырмашылығы жоқ ондай күмістерден сол күміс қой сол күміс қой валенттілігі сол валенттілігі де сол тек қана сол кезде енді тарихи иә бір николай күмісі деген сияқты бір несі болмаса жәдігерлігі иә жәдігерлігі болмаса әйтпесе ешқандай да айырмашылығы жоқ өзіміздің елімізден өндіріліп жатқан күмістер де қазір сапасы өте жоғары сапасы өте жоғары иә жалпы осы күмістің денсаулыққа пайдасы көп деп естігем қаншалықты пайдасы бар иә пайдасы және оның ішінде ер азаматтарға деп жатады иә пайдасы өте зор ата бабамыз айтқан ғой жаңағы күміс таққан әйелдің дейді аса адал болады дейді яғни күмістің мысалы мынау кезінде аталарымыз неге суға салып ішкен екен да күмісті ше сөйтсе судың ішіндегі бактерияларды нелерді өлтіреді екен да жаңағындай соны адамның бойындағы шлак дейді неше түрлі зиянды нәрселердің бәрін күміс аяқтан ішуге болатын шығар яғни саяқтаәрине бәрекелді студиямызға келіп осындай тыңғылықты жауап беріп қызықты жауап бергенің үшін мың алғыс айтамыз және бағдарламамызды әрмен қарай жалғастыруға рұқсат етіңіздер ал біз жарты сағаттан соң қайта ораламыз арнамыздан алыстамаңыздар